Бүгінгі сапар осымен тәмәм. Жалғасын барлады. Жаңа достарды жолықтырмағанда сапарымыз дәл осы жерде аяқталар ма еді? Жаңа әрекетіміз іске аспай қалды. Енді келесі лайфхакты қолданамыз. 1, 2, 3. Дұрыс па? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Шымкент қаласына қош келдіңіздер! Шымкент, Техас Сити. Ассаламу алейкум. Еліміздегі әрбір өңірде өзіне ғана тән ерекшелігі бар деген оймен келісесіз бе? Және тек сол аймақта ғана кездесірге болатын дәнді тағамдар бар десемше. Мәселен, Шығыс Қазақстан облысында ас атасы бал болса, Маңғыстауда бекірені асып та, қуырып та, бұқтырып та береді. Елордадағы кез келген үйге қонақ болып барсаңыз, Көкшетаудың сүт өнімдерінен дәм татарыңыз сөзсіз. Ал Шымкент қаласы немен ерекшеленеді деп ойлайсыз? Кейбіреулері палау дейді. Кейбіреулері кәуап дейтін шығар. Мүмкін самса шығар. Мен үшін Шымкент қаласы бұл мұздағымен есте қалады. Бірақ ол туралы кейінірек. Осы күнге дейін талай адаммен, жан-жануарлармен, құстармен сөйлесіп көрмеппін. Бірақ өсімдіктермен ешқашан сырласып көрмеппін. Жапонияға қонақ болып барса, мені кимоно киген қыздың голограммасы қарсы алар ма еді? Бірақ біз қазір шырайлы Шымкенттеміз. Және мұнда бізге интерактивті тақтадағы қызғалда құрмет көрсетіп, қаламен таныстырып, шаһарға қысқаша шолу жасады. Неліктен қызғалдақ дерсіз? Оның мән-мағынасына сәл кейінірек тоқталамыз. Үжді құралдардың көмегімен саяхат жасау бүгінде таңсық дүние емес әрине. Алайда келген қонаққа шама шарқынша құрмет қошемет көрсетіліп жатқаны қуантады. Көненің көзіне айналған буклеттер мен парақшалардан жақсы ғой әйтеуір не де болса. Экология тұрғысынан тиімді. Виртуалды құрылғылармен танысып көрдік, ал енді көзбе-көз тілдесер тірі адамдармен сөйлесіп, пайдалы кеңес алайық. Себебі туристерді қарсы алуға арнайы бейімделген орталық қызметкерлерінің ақыл кеңесіне жетер ештеңе жоқ. Ең бастысы, актуалды да қызықты деген бағыт-бағдарлардан хабары бар қызметкерлер сіздің уақытыңызды үнемдері сөзсіз. Уақыт демекші, әп-сәтте құстай ұшып шаһарды көктен шолғыңыз келсе, міне мынадай үш өлшемді көзілдірікте бар. Хай-тек дейтін дүниелер әрине жақсы ғой, бірақ мен одан да мұның бәрін өз көзімен көріп қайтайын. Қолмен ұстап, көзбен көргенге не жетсін. Кезінде мына қамал осыдан жүздеген жыл бұрын асқан айлакерлік пен канализацияның арқасында алынып жауланған болатын. Қалайша дейсіз ғой, ол былай болған. Күндіз бе әлде түнде мекен ол жағын нақты айта алмаймыз. Бірақ бізге жеткен деректерге сүйенетін болсақ, кішігірім жасақ жиналып, әжетханаларға апарар каналдармен қаланың қақ ортасынан шығатын болған. Шамамен осы жерден. Сөйтіп қала басшыларынан айласы асқан жасақшылар шаһардың бастан кестен шығарады. Бұл оқиға 1864 жылы болған. Арнайы операция Михаил Черняевтің басшылығымен жүзеге асырылған болатын. Ат! Бір кездері қала соның құрметіне Черняев деп аталып келді. Бірақ көп ұзамай 1921 жылы шаһарға өз атауы қайтарылды. Шымкент Қазақстанның көне қалаларының бірі. Тарихи деректерге сүйенер болсақ, оның іргетасы біздің заманымызға дейінгі 2-ші ғасырда қаланған. Ал кішігірім қоныс мекенінен алып шаһарға айналуы 15-ші ғасырға тұспа-тұс келеді. Парсы тарихшысы Шараф ад-Дин Али кезінде Зафарнаме атты кітабында Шымкент қала ретінде 1425 жылдары пайда болып, Ұлы Жібек жолымен қиылысады деп жазып кеткен екен. Соңда Шымкент қолтырауындары туралы естіп едіңіз. Бұл шаһарды адамдар ғана емес, қолтырауындар да қорғаған болатын. Рас айтам. Тура мына менің аяғымның астында баяғыда ор болған екен. Ал оның ішінде жаудан қорғауға бапталған қолтырауындар жатқан. Айтқандай осы бауырмен жорғалаушы аңдарға қатысты бір қызықты оқиға бар.
Кезінде қамалға көстігушілер көп болған ғой. Аракідік сырттан әлде кімдер шабуылдайды. Қала басқыншыларына жеткен кезде адамдар өз байлығын әлгі қолтырауындар мекен еткен орға лақтырады екен. Ал жаудың бетін қайтарған соң, алтын күміс, бағалы тастар салынған сандықтарын жаңағы ордан қайттан шығарып алады екен. Бірақ күндердің бір күні, тағы бір сондай шабуылдан кейін жасырылған сандықтары үштігейлі жоғалды. Қолтырауындар жеп қойды мекен деп, әлде бұлаңдардан қайыр жоқ па деп, әтер қырып салды оларды. Осындай міне Шымкент қолтырауының оқиғасы. Өй! 100 жыл бұрын Шымкентте қой үстінде босторғай жұмыртқалаған заман болған. Әсем қала тазалықтың нышаны, әрі зор денсаулықтың кепілі, Еуропаны құтқарушы өлке болып атанған екен. Өйткені мұнда сантанин өндіретін фармацевтикалық әрі зауыт болған екен. Себебі аскарида, таспа құрт, эхинокок дейтін паразиттердің хаш жауы, жусан шөбі Шымкент маңайында қаулап өседі екен. Мұны ұққан сол кездегі қала басшылары өндірісті арттырып, өнімнің таза салмағын 600 пұтқа дейін. Ал ақшамен есептегенде таза табысты 155 мың рубльге дейін жеткізген екен. Мұның бәрі дәл осы жерде болған. Қаншалықты кең ауқымды кәсіпорын болған, түсінген боларсыз. Үш май жуас, яғни өсімдік тұқымдарынан май алатын құрылым. 5 тері өндіретін, 15 кірпіш өндіретін зауыт. Сондай-ақ 26 диірмен, 15 сабын өндіретін зауыт. Ұсақ тек сатылатын 70 дүкен. 10 керуен сарай. 50 шайхана болған екен бұл қалада 20-шы ғасырдың басында. Қаланың тарихы тереңге бойлайтын мекен туралы қызықты деректермен таныс болған соң, заманауи Шымкенттік қолтырауындарды көзбен көріп қайтайық деген оймен хайуанаттар бағына аттандық. Негізі мен зообақтарды ұнатпаймын, өйткені мұндағы аңдарға қанша жерден жағдай жасалғанымен, олар бір күн болсын, жабайы табиғатта еркіндікте өмір сүруі керек деп ойлаймын өз басым. Алайда шат-шадыман келушілерге қарағанда Шымкенттік зообақ сіздердің де көңіліңізден шығатын сияқты. Алдын ала ескертіп қояйын, аумағы 30 гектарлық хайуанаттар бағын сізге түгел аралап шығу үшін 1-2 сағат уақыт жете қоймайды. Айтпақшы, мына керек, мен сияқты Елордадан келген еңбек мигранты. Астанадан алып келдім, ол жас келді. Астанадан алып келді ме? Иә, жас келді. Астанадан алып келді ме? Иә, соны айтуым. Аты қалай? Астана қойдық, Астана. Кейбір кезде қалынына байлаймын ба, қалынаға соң деймін, кожасын жесін деймін, витамин сонда ғой. Витамин. Нешеде? Уже қаншаға толды, уже 10 жасар ма, 10 жасар ма. Осы зообақта жарық дүние есігін ашқалы жұмыс істейді екен. Шымкент жаста болса мегаполис қой. Кез келген үлкен қаладағыдай, мұнда да уақыт зымырап өте шығады. Бірақ біз қазір бейне бір уақыт заңына бағынбайтын мекенге аттанамыз. Жеке көлігі жоқ, кез келген адамның арманы оны сатып алу. Ал көлігі бар адам оны сатқысы келеді де тұрады. Бірақ көлікті сату оңай, а көліксіз қалған қиын. Біз қазір сіздермен ретро көліктер мұражайындамыз. 7 жасқа дейін балалар мен зейнеткерлерге тегін, ересектер билет құны 700 теңге. Мұндағы көліктер зауыттан жаңа шыққан сияқты. Қазір өзінен өзі оталып, 70-80 жылдардағы Шымкент көшелерін аралап шығуға дайын тұрғандай. Мұндағы бір ерекшелік, мұражайдағы әрбір экспонат кино әлеміндегі атаңызға айналған ленталармен тығыз байланысты. Шуриктің басынан кешкені, Кавказ тұтқыны, сәттілік серілері, екі қосы үш, және тағы басқалары. Кезінде ата-анам осындай көлік алсақ қой, шіркін деп армандайтын еді. Көп замай ниетіне жетті. Ал мен тым болмаса қолмен ұстап көрсем ғой деп едім. Армандар орындалады екен.
Егер көлігіңізге көңіліңіз толмай жатса, машинам ескі, сыры кетті, салдыр гүлдір етеді деген оймен өз-өзіңізді жегідей жесеңіз, онда мархабат, мұражайға келіңіз. Экспонатқа айналған көне көліктерді көріп қайтыңыз. Көңіліңіз жандансын. Айтқандай, бағдарлама басында неліктен бізді қызғалдақ гүлі қарсы алғанын білгіңіз келе ме? Бұл гүлдің атауы бас киім орағанға ұқсайды. Байқадыңыздар ма? Әлі ашыла қоймаған қызғалдақ түріктің тюрбан деп аталатын бас киіміне келеді. Өз заманда бұл гүлдер тек хандар мен бай сұлтандардың сарайларында ғана кездескен. Уақыт өте келе дала гүлі бай көпестерде пайда болды. Өте қымбат гүл қазақстандықтарды әр көктемде қуантады. Тюрбан, тюльпан. Тюрбан сөзі сән әлемі саңлықтарының отаны Италия елімен тығыз байланысты екен білуші медіңіз? Себебі итальяндықтар оны кезінде түріктің тюрбент деп аталатын бас киімін ұнатып, сәнді бұйымға айналдыра білген екен. Азия, араб түбегі, Үндістан, тіпті шығыс мәдениетімен сусындаған солтүстік Африка елдерінде тюрбан деген атаумен танымал сәлде парсы түрік тобына жататын тюрбент деген сөзден шыққан дейді ғалымдар. Сөйтіп, қала қызғалдағын тюрбент деп атаған көне парсы түркі халықтары бас киімді сол гүлге қарап ойлап тапқан көрінеді. Мынау енді тау бөктерінде биіктік, анау төбеде тұрған биіктік бірлік төбе деп есептеледі. 1726 жылы осы үш бидің бастауымен келген бәрі халықтың қалта төбінен жиналған биіктік. Қазіргі таңдағы биіктігінің өзі қарап тұрсаңыз қаншама халық келген осы жерден белгілі. Сол биіктіктен сол кездегі Төле би, Қазыбек би, Әйтеке билерінің бастауымен бүткіл халыққа осы дауысты бір ақ адам сөйлегенде барлық жерге естіліп тұрғандығы. Сондай кереметтіктің бірі осы таудың сол төбеден сөйлеген сөзінің өзі төңіректегі бүткіл халықтың бәрі бір кісідей естіп, және де осы төбедегі көріністің өзі 50 шақырымға дейін көрініп тұрғандығы. Осындай кереметті біздің қазақ халқының бабалары, дана бабаларымыз Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би сол уақыттың өзінде білген. Қарасаңыздар, қазірдің өзінде о төбедегі әрбір нәрсе, әрбір сөз осы жерден құлаққа жағымды естіледі. Күнді Шымкент қаласының тарихымен танысып, шырайлы шаһардың өткеніне көз жүгіртіп көргеннен кейін, кеш бата жолдан аздап шаршай бастаған денемізді бір сергітіп алайық деп, түнгі Арбатқа төбете қалдық. Шымкенттегі Арбаттың жөні бөлек. Саялы мекеннің аумағы шырайлы қала тұрғындарының көңілі пейілі сияқты кен ғой шіркін. Арбатқа қай уақытта келсеңіз де, адам аяғы үзілмейді. Ал ондағы романтиканы айтсаңызшы. Бір-біріне гүл менен көтеріңкі көңіл күй сыйлаған адамдарды көріп, біз де бір шаттанып алдық. Тіпті құлаққа кіріп бойда алар әсем әуен еріксіз биге елітіп әкете барды. Мұнда айтпақшы, бойды ән күймен ғана емес, спорттық шаралармен де сергітіп алуға болады. Жаз басталса да, көктемгі витаминоз бойдан әлі шықпай жатыр ма, әйтеуір бір кезде басым айнала бастады. Кезде мұндай жағдаймен күресудің ерекше бір тәсілі бар екені есіме түсті. Авитаминоздан ең жақсыдары бұл ролик тебу. Ролик тебуден асып түсетін спорт түрі тек атпен шабу ғана шығар. Бірақ енді қалада атпен шабу әрине қиынақ. Ал енді ролик тебу анағұрлым қол жетілді. Солай емес пе? Шымкент мен үшін балмұздағымен есті қалды деп ем ғой. Міне, сол тәтті тағам туралы әл қиссаға да келіп жеттік. Әбден тер төгуге тура келгеннен бе, әлде шынымен дәмі ерекше болды ма екен? Әйтеуір бұл балмұздақ басқа балмұздақтардан өзгерек болды. Көбелек!
Дегенмен Шымкент қаласында ең мейірімді әрі романтикалық полициялық пункт орналасқан. Осымен біздің саяхат шырайлы Шымкент қаласында өз мәресіне жетті. Сіздермен болған іздермен біздер келесі кездескенше аман сау болыңыздар.